Бәріне сәлем! Бүгін Каспий KZ пен Ою Фест Астанада. Мені елесте. Ою Фест пен Каспий KZ-тің үлкен фестиваль өткізіп жатқанына өте қуаныштымыз. Замечательно, что у нас в Астане проходят такие фестивали. Мен өзім Астанадан емеспін, фестиваль үшін келдім. Я очень ждала Ою Фест. Я здесь третий год. Жастардың арасында жасарып кеткендей болып отырмын. Баурап алдым сені, ғашық болып. Каспий KZ локациясы өте әдемі, қатты ұнады. Бетімдегі грим, қолымдағы қолшатыр, туған дәлел шығар. Я стою в очереди на Гламбот. Вот уже прихорошилась. Баурап. 30 жасыңда аквагрим жасаған қызық екен. Очень красивые коврики Каспи раздают, смотрите. В очередной раз вы с нами, вы к нам приехали, мы вас очень любим. Каспий KZ, үлкен рахмет, мынандай қолдау бізге керек, қазақтың өнері дамысын. Я жду выступления Күн Жарық. Аяу, Шашу. Белучи. Алем. Молданазара. Ирина Қайратынан көруге келдім, ол группа екен ғой. Давайте вместе ответим. Раз, два, три. Қайрат Нұртас! Ою ready! Біз жаңа ғана сахнадан шықтық, керемет эмоция. Мәзбін мен, ризамын. Энергияға тойып тұр тұла бойым. Тут все такие роднульки. Толпа заряжала, очень круто. Бұндай фестивальдердің көп болуы негізі өте жақсы. Сол арқылы халық та жаңа артистерді көреді. Одно из лучших, что делает сейчас индустрия наших развлечений в Казахстане. Каспий, сіздерге үлкен рахмет. Ою, қараңызшы, қаншама адамның басын қосып жатыр. Ою Фест, спасибо. Каспий, спасибо. Каспий, рахмет. Ю, Каспий KZ!